Паркурдың екінші сериясын түсіретін боламын. Оппана, йоу, уже көрінбейді мынаның бәрі, достар, ойлаңдаршы. Ешқайсысы так көрінбейді, көрінбейтін блоктардан істеймін. Мынау қиын ғой. Мынау, түсінген бойынша мына қызылдар екен ғой. Осы қызылдардың үсті арқылы қолым жетпейді. Мә, достар, қайтадан басынан бастауға тура келеді. Достар, сендер және де құрдан құр отпай арнаға тіркеліп, лайктарын басып, комментарияларын жазып отырыңдар. Анакей, рахмет. Осы 100 левелден тұратын паркурды түсіремін. Бірден, және де бірден 100 бір нәрсе просмотр жинады. Демек, сендерге паркур ұнайды екен. Ал екіншіден болса, лайкты да бір 10 шақты лайк жинады. Мен сендерге айтқан едім, егер де 10 шақты лайк жинайтын болсаңдар, екінші сериясын түсіремін деп. Міне, мә, уәдеде тұрдым. Ендігісі осы серия, ендігісі осыда да бір енді 15 шақты да лайк жинасаңдар, немесе 15 шақты лайк, немесе 15 шақты комментарий жазатын болсаңдар, ондай болса мен үшінші серияны қуана-қуана түсіремін. Бұның бәрі маған шабыт береді. Так, мә, достар, мынаған секіру деген қиын ше, тек былай-былай. Мынаны қараңдар, достар. Енді ләж жоқ, енді өйстіп істеу керек, а то мен енді шли профессионал емеспін, сол себептен де өйстіп істедім. Мен енді сендер секілді әдемі өтпеймін. Комментарийға енді смело жаза беріңдер, ой, мынау не, анау не дегендей. Өйткені мен сендер секілді емеспін. Мен негізі вообще паркурда нубпын ғой, бір сөзбен айтқанда. Вообще өте алмаймын. Көріп тұрған шығарсыңдар өздерің де. Мә, немене бәле мынау, біресе секіретін басылады, біресе басылмай қалады. Оппана. Оппана. Тағы да рахмет, достар, активті де смело көтеріп тастадыңдар. Сендердің арқаларында актив деген кәдімгідей көтерілді. 3-4 есе көтеріліп кетті. Осы паркурдың арқасында. Және де құрлықтағы өмірді де, не істеймін ба, түсірейін ба екінші серия. Бірақ та мен түсінген бойынша сендерге паркур сериясы, яғни паркурдың сериясы, бір сөзбен айтқанда, сендерге көбірек ұтыс, яғни қалай айтсақ болады. Түсінбедім. Так, қай жақта? Мә. Мә, өте алмаймын, достар, қазір. Өтіп алайықшы мынаны. Мә, достар, әрең дегенде шықтым ау мына жақтан, былай, былай, былай. Әсіресе мына жақта шығу қиынырақ болды. Ух, келесіге өттік. Так, былай қарай ма? Е, осылай қарай. Тоқта. Опа. Опа. Ой. Атылып қала бердім ғой, тек изи келе жатыр еді. Ей! Қалай, қалай, достар, мынау? Жетпейді да ғой. Мә! Түсінген, достар, секіріп келе басу керек екен ғой. Ұрайыншы. Баста ауыртпа. Баста ауыртпай, смело, өзімізбен өзіміз болып кете бермейміз ба? О, міне. Так. Сонда қалай мен? Бірінші оп, мынаған. Мынау кішкене. Былайынан түсірткенсің ғой. Так, немене? Жоқ, былай қарай. О, секірді. Былай. Былай қарай бірден секіре алмаймыз, ә? Так. Ой, ё-моё! Атылып қала бердім ғой. Так, стоп, стоп, стоп. Ё-моё! Шынданып жатырмын. Достар, тура бағанағыны істеуге тура келетін секілді. Мә, достар, келесі левелға Әрең дегенде терлеп тұрып өттік қой. Так, кнопка қай жерде? Маған қай жерден қалай қай жаққа бару керек? Так, мына жақтан былай былай. Так, тоқта, ойбай. Өзім ауырып кеттім ғой қап-қараңғыда. Мына жақтан. Ой. Жақтан. Немене? Мына достар, мынандайда ше, айтып қояйын, өте алмаймын, мынау маған вообще қиын. 2 hours later деп өтейін ба? О. Қазір. Қандай да ана команда? Иә, спаун қояйыншы. А то қазір бұған да жете алмай қалуым мүмкін, достар. Point. Таппай қалдым ғой әріптерді. Так. Опа. Қиратып тастағым келіп тұршы. Достар, енді кешіріңдер, енді камераға жынданып жатқан жоқ. Просто паркурдан өте алмаймын мен. Өте алмаймын мен. Өте алсам өтуші едім ғой, өте алмасам өтпей ақ қоюшы едім ғой. Шамама қарап бір нормальный паркур болу керек еді. Так. Мынаны білемін мен. Достар, одан кейін скоро тағы да мен пранк жасайтын боламын. Аналарға күтіңдер. Осы апта, енді осы апта уже бітті ғой, келесі аптадан бастап уже пранк жасай, пранкты да уже бастайтын болдым. Өйткені пранк шықпағалы көп болды арнада. Так что пранк жасайын деп шештім аналарға. И анаған секірмей былай қарай бата салайықшы. А то оған секіргеннен кейін қайтадан құлап қалсақ тағы да. Опа. Адық бәрін лақтырып кеткенсің ғой. Так, спичкалар. Және де күтіңдер, достар, уже 62 подписчик болды ғой. Бір 70-80-ге қалған кезде мен реакция түсіретін боламын. Яғни ең алғашқы видеоларға да, осы видеоларға да мен реакциямды түсіретін боламын. Ал достар, ендігісі осымен видео аяқталды. Тым қысқа болса ренжімеңдер. Сендермен болған мен Ернұр Майнкрафт. Амандықта жүздескенше сау болыңдар. Кстати, 3-ші серияны күтіңдер, шығады.